Ту, ё-моё, үйде ешкім қалмаған ба, не? Мен не, кішкентай болып кеткенмін? Ё-моё. Так, мына жерден тездетіп, мен енді әкемді тауып алуым керек. Мен кішкентай Маша болып кеттім ба мен сонда? Ема, кішкентай Маша болған қалай болады екен, достар? Ема, сіздер мынау кішкентай Джоннидің оқиғасын ұқсай ма, достар? Достар, айтпақшы, мен аю қайда екен? Аю таума. Достар, сіздерге бір өтінішім бар: видео бастамай жатып арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып тастаңдар, достар. Толтырып лайк болса, мен көп видео шығарамын. Түрім не, ұсқынсыз болып кеткен ба? Ё-моё. Так, қалай, қалай, кішкентай бөпе болсаң, ұсқынсыз болып кетесің ба, бірдеңе ғой да, достар? Так, мына бүйтіп бірдеңе істеуім керек еді, ё-моё. Так, онда, достар, мен үйде бүлдіремін ғой. Ес, ойбай, ой, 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 ой. Так, ой, бәм, уже сындырып тастадым ба? Ағаш жеп қойдым, достар. Ё-моё, холодильникке барып тамақ ішемін, достар. Ё-моё. Так, жүгір, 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 жүгір. Так, холодильникке барамын да қазір. О, менің байлығым! Холодильникті ашасың да, короче. Так, лимон жеуге болмайды, сүт ішу керек бізге. Қалай ішеді? О, былай ішеді екен. Так, достар, жап жасыл болып кеттім ғой мен. Ё-моё, ойбай, шығып қойдым, шығып қойдым. Ой, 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 ой. Так, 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 бұл, ой, бол, болмайды, лақтырып тастағым болмайды. Так, қалай шығамын енді мен? Ей, достар, лайктарыңызды басып отырыңдаршы, пожалуйста. Шығып жатырмын та, шығып жатырмын. Не болып кетті? Ё-моё, достар, тезірек болсыншы, мына бәрін бүлдіріп тастаған ғой. Ё-моё, ертең мен папамен жүремін үйден ғой. Папам, ту, ту, мынау, достар, бекмеймін ғой. О, құсық қойдым, достар. Тамақ ішу дейді, сән ғой бізге, сән, сән. Су ішу керек, артынан лақтырып таста, короче. Артынан сок, сушняк ішесің ғой, короче. Сушняк ішесің де, короче. Так, лақтырып таста, короче. Так, сосын мынаны ішесің, короче. Тамақ ішу дейтін, достар, бізге сән ғой, сән. Так, не бар жейтін? Кәмпит бар екен. Опа, кәмпит. Ойбай, ойбай, тез жүр. Е, мен заттар сындырамын ба, не? Да, мен барып, короче, итіме прикол ұстамаймын да. Е, итім, қайдасың? Достар, бізде дейтін андай күшті нәрсе бар екен ғой, уи, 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 уи дейтін сүйек. Мә, мұны, мынау өтірік фантастика болып кетті. Ё-моё. Да, бүйтіп дейсің де, короче, бутсы дейсің де, хо деп қатып жүресің, хо деп қатып жүресің ғой, короче. Сосын ана жерде бір итім бар, сосын мен Бобби дейтін итім ғой да. Бобби ма, Шобби ма, кім еді аты? Маған сол итім қызық болып тұр. Бобби Моби, Шугар Краш дейтін сияқты. Ол Шугар Краш дейтін не ол, достар? Маған қызық емес, маған кішкентай Джонни қызық қой, кішкентай Маша Медведь дейсің ғой, короче. Так, қақпа ашылды. Е, ма, не? Так, көшеге шықпаймын ба, достар? Мен кет, жүр, мен. Опа, достар, шықтым примерно. Иә, шық. Еба, достар, әзер шыққансың ғой. Так, достар, мен көшеде өйстіп ана мен суретін тұр. Ё-моё, қағып кетті мені. Еба, дегел, ей, дегел, дегел, мені алып кетесің ба, көке, аға? О, ана мен мамам, папам ба? Ей, сүйек алып кетті мені. Еба, ана жынды болып қалған ба, бірдеңе? Ана апа тұрады да, прикинь, мен машинасына салып кетіп батқан емес маған көргенде. Не, жынды екен ғой. Так, мына жерде, достар, мынаны ішпеңіздер. Мынау дейтін, короче, жаман нәрсе, иә. Бұған жоламаңдар сіздер. Бұлар де енді қалай айтсам болады, жоламаңдар, короче, мейлінше. Так, мынау дейтін, ай, басым. Так, мына Бобби итім. Е, достар, сіздер ит асырайсыздар ма, достар? Мен ит асырағанды өте күшті көремін. Мысалы, маған итті асырағанда маған папам рұқсат береді да. Мама, папам сіздерге рұқсат бере ма? О, компьютер! Кет, компьютер ойнаймыз. Еба. Так, не дейтін ол? Мана бірдеңе шықты ғой. Е, мана бірдеңе шықты ғой. Мен лох, көресіңдер ме, не? Компьютер ішінде не бар екен? Еба, мана алу керек. Хопа. Так, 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 мынау не, мынау не? Банан деймін. Ой, ё-моё. Так, а қалай ойнайтын ана? Достар, папамның компьютерін бүлдіріп тастадым. Иә, мынаны қалай ойнайды, қалай ойнайды, достар? Мынаны қалай, бірдеңе ойнау керек қой. А, а, жоқ, а, емес. Мынаны аласың да, тоққа тығамын. Сосын не істейді? Е, айтшы, сосын не істейді? Ана қағаз турайтын екен, ештеңе емес екен. Мынаны қалай ойнайды компьютерде? Мен ойнағым келіп жатыр ғой. Мен компьютерде ойнағым, жаман ойнағым келіп тұр. Так, е, аш, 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 не қойсың ба? Аш, аш. Мына, достар, кішкентай Маша болған қиын ба, бірдеңе ғой. Ё-моё. Да, банан. О, банан. Е, артынан су ішіп жіберемін. Тема болдық қой, достар, тема. Мына интернетті бұзып тастау керек. Мына интернет бар ғой, мына интернетті жеп қою керек қой, короче. Интернет жеп қойған ғой. Еба, достар, мынау қай жер мынау? Достар, мына папамның тығылып жүрген жері ғой, прикинь. Е, Бобби, мен тасисың, мен кішкентай машинаны таситын боласың. Ё-моё, жүр, жүр, жүр. Так, жүр, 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 жүр. О, туалет, достар, ес. Е, ашшы, жақ қой. Достар, мен туалетті жақ. Фу, ебать, достар. Мынау не мынау? Так, достар. Бойым кішкентай болғаны өте жаман ба бірдеңе? Ё-моё. Мына қалай мінсем болады? Мына ана жерде итім, итім қашып кетті, короче. Бойым өте кішкентай, ё-моё, дым істей де алмаймын, тиісе де алмаймын, ё-моё. Аюым қайда екен менің кішкене аюым бар еді. Бүйтіп лақтыру керек қой мынаны, бүйтіп болмайды ғой. Или мынаны бүйтіп тоққа тығу керек. Уа дейсің де, істеп кетеді сосын. Бүйтіп лақтырып тастайсың, опа дейсің. Так, не сақтап қойып жүр екен ішіне мама дейтін. Мынаның ішіне примерно так массаж кремі, анау мынау деп тұр ғой примерно да. Так, мынаның ішінде не бар екен? Так, жап. Мынаның ішінде так ештеңе жоқ екен. Уа, секір, секір, достар, сіздер көрпеге секіріп ойнаған жақсы көрсеңіздер, лайктарыңызды басып кетіңдерші маған. Так, примерно, достар, енді мына жақтың бәрін болдық. Енді мына жер дейтін өте керемет қой, ё-моё. Мына жерден секіріп кетуге. Ё-моё, әдемі секіресің ғой, короче. Так, қалай істесем болады екен? Уа, бүйтіп, достар, сіздерге билеп бермеймін ба де? Халалалам хилай хилала кулилай. Достар, тағы билеймін бе? Андай бала болсын десе, мен түрім қандай қандай, ё-моё, Маша дейтін кішкентай кезінде жаман болған ба сен? Халала кулилай. А, достар, сіздерге бірдеңе көрсетейін, мен кішкентай кезімнен пайдаланып қалып бар ғой, достар. Мына жерде күшті аттракцион бар. Сіздер аттракционда ойнаған жақсы көресіздер ме? Хоппа, ізінен қараңыз, достар. Мына жерде дейтін күшті заттар бар ғой. Ё-моё, прям өзім күшті жүгіремін. Опа, не, короче, ана жерде батут бар, су ішетін кран, достар, машинамды жуып алмаймын ба да, достар? Так, бүйтесің де, короче, ой, ашылмайды екен. О, мына бүйтіп мініп алып секіріп алайын да. Опа, хопа, хопа. Ой, достар, жетпей қалдым, жетпей қалдым, өкінішке орай жетпей қалдым. Так, ана жерге онда қайтып жүрмін. Дың, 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 дың. Достар, қазір мен дейтін сіздерге потолокты көрсетемін ғой. Хоппа, бір, екі, үш. Ой, достар, жетпей қалдым. Ту, короче, game over дейді. Ол не, ол game over дейді? Так, короче, достар, мен үйге папа кір дей ма, бірдеңе дейді, короче. Сол себепті мен қазір гитарамен өлең айтатынымды шештім. Дан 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 дан. Қойшы, гитарамен өлең айтпаймын. Планшет па, достар? Сіздер менің видеомды немен қарап отырсыздар? Мен мысалы мынандай планшетпен қарап отырмын. Сол сияқты маған жазып кетіңдер, достар, маған өте қызық. Ойбай, бүйтіп лақтырмаңдар бірақ енді. Так, таш, таш, көріс, көріс, йоу, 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 таш, таш, бүйтіп барабан ойнаймын ғой мен еще. Таш, таш, тис, тис, таш, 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 най, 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 таш, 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 таш. Е, қойшы, ойнамаймын, кетші. Мен дейтін папамның машинасы бар. О, аю, достар, аю кішкентай кезінде Маша. Е, аю, сен ойыншықсың ба, не? Е, ма, кете, аю, сен мүмкін емес мынау. Аю, аю ойыншық па, не сонда? Ойыншық па? Мынау не, памперс? Кете, жап, памперс болмайды маған ойнауға. Е, ма, жеп қойдым. Аю, мүмкін емес, аю, қалай сен? Е, ма, мен оны билеп алуым керек тездетіп. Хоппа, хоппа дейсің де, короче. Мүмкін емес, аю ойыншық болуы мүмкін емес, достар. Бұл дейтін өте қате қой дейтін. Еба, аю сонда мені кішкентай кезімнен бері аюмен қалай болып кетті? Миыма сыймайтын, кішкентай миым жасамай қалды. Е, кит бір. Мынау не, достар? Ё-моё, миыма шығып кетті. Ойбай, жеп қоя беріппін, достар. Папамның машинасы, аяғым жетпейді. Ту, ё-моё, достар, егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып, патыр пұтыр тіркеліп кетіңіздер. Және кішкентай баланың оқиғасы ұнайтын болса, тоже тіркеліп, достарың таратыңдар. Достар, 1000 подписчикке тездетіп жетіп алайық. Қош, сау болыңдар, достар, мен сіздерді жақсы көремін, достар.